жұма күні азан шақылған кезде дейді Алла тағала тастаңдар дейді, бүкіл бәрін тастаңдар дейді. Фасау иля зикрилла, Алланы еске алуға қарай асығыңдар, ұмтылыңдар, жүгіріңдер дейді Алла тағала. Таста пайдасы жоқ бәрібір, именно сол уақыттағы берекет жоқ бәрібір. Көрдіңіз бе? Сол мінекей жұма күні, жұмамен қаннен қаперсіз өмір сүріп жатқан ағайындарға айтып қойыңыздар, жұма күні айналайын, ей, бір сағат барып қайт бар Құдайға. Ана ризығыңды беріп жатқан сол Құдай ғой саған. Қаласа қысып тастайды ризығыңды, ал сосын барып келесің. Обязательно қысқан кезде келу керек емес шығар Құдай. Қыспай тұрып келу керек шығар. Алла кең кезіңде еске алсай мені дейді. Мен сен таршылыққа түскен кезде өзім ақ шығарып алам дейді. Біз наоборот істейміз да былайына. Қадалған кезде Құдайды еске аласың, сосын шығу қиыш болады да оның. Көрдіңіз ба? Именно ұрынған кезде мешіт керек болады, Құдай керек болады да, оған дейін керек емес ана шаруаң бәрі жүріп тұрған кезде. Шығаратын нәрсе, зекетіңді де бермейсің, я садақаңды да бермейсің. Қажылықпен вообще шаруаң жоқ. Уақыт жоқ деп қояды. Уақыт жоғыңды көрсетеді Құдай тағала. Бір күні бір жеріңді ауыртып тастаған кезде қалай больницада 20-30 күн жатқанын білмей қаласың. Құдаймен ойнауға болмайды, құлшылықпен ойнауға болмайды. Ойыныңды осып алады. Құдай осатын болса, адам жөндей алмайды деп баяғыда Абдуғаппар айтқан еді марқұм. Құдай ұратын болса, адам оны жөндей алмайды дейді. Соқсап, ұрмай тұрып келу керек. Келмеген кісілерге айтып қоясыздар деп жатқан ғой. Сіздерге айтып жатқан жоқпын, сіздер келіп отырсыздар.